Сәлеметсіздер мен балалар. Бүгін ана тілі оқулығының 94-ші сабағын өтетін боламыз. Сабақ басталмас бұрын мен арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Бүгінгі тақырыбымыз заттың санын білдіретін сөздер. Бірінші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Жақсылық Үшкемпіров, Дәулет Тұрлыханов, Ақжүрек Таңатаров, атақты палуандар. Күрес қазақ халқының ұлттық спорт ойындарының бірі. Күрес адамның денесін шыңдайды, күшін арттырып, өсіп жетілуіне мүмкіндік жасайды. Сонымен қоса оларды батыл, ержүрек, табанды болуға дағдыландырады. Авторы Айып Нүсіп Оқасұлы. Мәтін бөліктерін орнына қой. Мәтін бөліктерін орнына қой деді. Мәтінге ат қой деді. Мәтінге не деп ат қоямыз? Палуандар деп, болмаса қазақтың палуандары деп қойға болады. Мәтін бөліктерін орнына қой дейді. Яғни бірінші күрес қазақ халқының ұлттық спорт ойындарының бірі деп қойға болады. Екіншісіне күрес адам денесін шыңдайды деп екінші нені қоямыз? Екінші абзацты. Үшіншіге Жақсылық Үшкемпіров, Дәулет Тұрлыханов, Ақжүрек Таңатаров, атақты палуандар деп қоямыз. Саған күрес ұнай ма? Өз ойыңды айт дейді. Енді оған өз ойларыңды айтасыңдар. Екінші жаттығу. Жұмбақты көшіріп жаз. Шешуін тап. Екі мықты мендескен, бір-бірмен белдескен. Ол жауабы палуан. Үшінші жаттығу. Суретке қара. Қандай сандарды көріп тұрғаныңды айт. 2, 3, 4, 5. Осы сандарды қатыстырып, сөйлем құрап жаз. Мен былай сөйлем құрап жаздым. Менің інім биыл 2 рет күміс жүлде алды. Кеше 3 сынып бірігіп тауға шықтық. 1 айда 4 апта бар. Мадинаны әдебиеттен 5 алғаны үшін анасы мақтады. Сонымен бүгінгі сабағымыз бітті. Хош, сау болыңдар.